тұрса, онда плюс қойып кетіңіздер, жақсы естіліп тұру керек. Жақсы. Бүгін сәрсенбі. Сәрсенбінің сәтінде осы вебинарымызды бастайық. Барша мұсылман қауымын бүгінгі осы қасиетті Рамазан айының аяқталуымен, соңғы ауыз ашармен құттықтаймын. Бұны айтпай кетуге болмайды. Енді жұмысымызды бастайық. Профит-бот бағдарламасы барлығымыздың түсінікті. Века World Limited проектісіне келген кезде ең бірінші назар аударатын проектілердің біреуі. Сондықтан да осы Profit-бот кабинетінің интерфейсін түгелдей қарап, егжей-тегжейін менюін, барлық тетіктерін қарап шығуға шештік. Сондықтан да экранды жіберейін қазір. Так. Экран көрініп тұр ма? Экран көрініп тұрса, иә деп кетіңіздер, плюс қойып кетіңіздер. Жақсы, жұмысымызды бастайық онда. Profit-бот бағдарламасы VK World Limited компаниясының үздік, бүгінгі күнді үздік жобаларының бірі. Пассивтік табыс табам деген серіктестердің барлығына ұнап жатқан, көңілдерінен шығып жатқан жобаның бірі. Мынау ең басты бет Profit-боттың. Бұл жерде пассивтік табыс табам деген адамдарға өте жақсы табыс көзі, аккаунттың түрі осындай болады. Басты бет. Жұмысты неден бастаймыз? Жұмысты бастаған кезде ең бірінші бізді осы бизнеске шақырған адамнан реферальная ссылка, шақырушының ссылкасын аламыз да тіркелеміз. Тіркелген кезде сізге осындай кабинет ашылады. Кабинетті ашқан кезде міндетті түрде барша тетіктерін, қай жерде не бар, қай жерде не орналасқан, не қалай жұмыс жасайды, осының барлығын қарап, барлығын басып, барлығын ашып, спонсорыңызбен бірге үйреніп алған дұрыс, себебі бұл кейін сіздердің жұмыстарыңызды жеңілдетеді. Енді, егер де сіз тіркеліп, осындай сізге кабинет ашылса, онда біздің келесі екінші қадамымыз ол осы кабинетті депозиттің сомасына қарап толтыру. Бізде негізі үш тарифті жоспар бар. 3 тарифті жоспар, оны алда айта кетемін.
Ең аз дегенде біз 10 доллардан бастап депозит аша аламыз. Енді қараңыздар, кабинетті толтыру үшін біз мына жерден экран тәрізді түрде бізде интерфейстің оң жағында осындай белгі бар. Пополнитті басамыз. Бұл не үшін қажет? Қажетті депозиттің сомасын осы кабинетімізге толтыру үшін. Мысалы, сіз жұмысыңызды 100 доллардан бастағыңыз келеді дейік, иә? Осы соманы жазамыз. Сізге WebCoin Pay монетасымен толтыру керек, иә? Доллармен көрсетіледі, бірақ WEC монетасымен толтырылады. Шарттармен келісесіз, сосын оплатить деген тетікшені басасыз. Басқаннан кейін қарайсыз. Сізді кабинет не деп ескертеді? Бұл жерде тек осы адреске сіз тек WEC монетасын жібере аласыз деп ескертіп тұр. Сондықтан да біз келісеміз. Оплатитьті басамыз. Басқаннан кейін сізге мынандай ұзын сандар мен цифрлерден құралған сіздің UProfit Bot кабинетіңіздің кошелегі шығады. Бұны біз көшіріп алуымыз керек, копировать етуді басып. Болашақта бұл сізге қажет болады. Неге? Себебі кабинетіңізбен жұмыс жасау үшін қандай да бір ақша көлемін жіберу үшін бұл кошелек сізге қажет болады. Негізі мен өз серіктестерімнің барлығына осы қанша жобада барсыз, барлық кошелектарды копировать етіп, өздеріңізге қажетті жерде, оңай тез алынатын жерде сақтап алуды, алуға кеңес беремін. Бұны енді қазір естеріңізге сақтап алыңыздар. Жұмыс барысында не үшін бұлай айтылғанын кейін түсінесіздер. Копировать еттік. Енді ары қарай істейміз. Ары қарай осы кошелектің біздің өзіміздің ішкі биржамыз бар, CoinGalaxy. CoinGalaxy биржасына кіріп, тіркелмесеңіздер тіркеліп алыңыздар. Сол жерде осы ProfitBot кабинетін толтыратын WEC монетасын сатып алуға болады. Бүгінгі курсты көріп тұрсыздар. Негізі қазір курс өте жақсы, өте ыңғайлы сатып алуға, толтыруға, жұмыс жасауға. Міне бүгінгі бағамы биржадағы WEC монетасының, иә? Осы жерден сатып алып, міне, сізге қанша қажет соны жазасыз. Мысалы, сіз 100 долларға алам дедіңіз, иә? Кешіріңіздер. Так. 100 доллар. Бересіздер, иә? Сонда мына жерден 100 долларға сіз қанша сатып алатыныңызды көресіз балансыңызда. Қазір менде балансымда 100 доллар жоқ. 100 доллар болса, онда осы жерден қанша WEC келетін көрінеді. Былай да санап алсаңыздар болады. Енді сатып алғаннан кейін купить WEC батырмасын басасыз. Сатып алғаннан кейін сіздің сатып алған WEC монетасы сіздің балансыңызға келеді. Балансты мына жерден көреміз. Бұл WebCoin Pay. Осы қатарда болады. Бұл жерде сіз выводты басасыз. Сосын ең бастысы жаңағы копировать етіп алған кабинеттен, иә, өзіңіздің кошелегіңіздің адресін қоясыз, иә? Қойдыңыз. Қойғаннан кейін 100 долларға сізге қанша WEC келді мына жерде көрінеді. Одан кейін кодты басып,
вывод батырмасын басасыз. Бұл жерде ешқандай қиыншылығы жоқ. Coin Galaxy биржасы негізі бізге жұмыс жасауға өте ыңғайлы. Міндетті түрде тіркеліңіздер. Бізге қажетті монеталардың, токендардың барлығын осы жерден аласыздар. Бұл жерде Raido токені бар. Міне Raido токенімен де бірнеше проект жұмыс жасайды. Сондықтан да Coin Galaxy-ден вывод жасаған монетамыз новаторма арқылы біздің ProfitPod кабинетіне келіп қонады. $100 біз 23-20 век сатып алсақ, ол бәрібір осы жерге балансымызға доллар болып келеді. Міндетті түрде доллармен саналады, доллармен бізге төлемдер түсіп тұрады күн сайын, бірақ та осы баланстан шығарған ақша ол автоматты түрде век монетасына конвертация жасап век монетасымен шығады. Енді бір нәрсеге назар аударыңыздар. Бұл не? Мына жерде көріп тұрсаңыздар, вектің осы профит боттағы ішкі бағамы бар. Ішкі бағамы бір век 4-3 долларға теңестірілген. Не үшін? Себебі бізде әр проектіде век монетасының өзінің бағамы бар, әр программада өзінің курсы тұр. Бұл жерде ProfitBot-та 4-3 долларға сіз бір век аласыз, болмаса бір векті 4-3-ке теңеп баланстан шығарасыз. Raido-ның бағасы бүгін $10 болып тұр, бұл да өзгеріп тұратын көрсеткіш, бірақ та бүгінше $10. Енді толтырдыңыз, е? Енді ары қарай не жасаймыз? Балансыңызда менде қар $84 тұр, е? Сізге $100 келді дейік. $100 толғаннан кейін біз не жасауымыз керек? Біз депозиттер ашуымыз керек. Негізі ProfitBot-та депозиттердің 3 тарифі бар. Бұл күнде жұмыс жасап тұратын тарифтер, жай күндері. Егер де сіз $10 бастап, $10,000 дейін осы көлемінде депозит ашам десеңіз, онда сізге күніге проект 0,107% төлеп тұрады. Сіздің салған сомаңызға. Түсінікті, е? Открыт депозит сумасын, батырмасын басамыз. Мендегі қазір балансты көрсетіп тұр 84,2. Инвестировать всю сумму батырмасын басқаннан кейін депозитіңіз ашылады. Мына жерде астынан жасыл сызықша емес үлкен жолақ шығады. Бұл жерде сіздің депозитіңіз сәтті түрде ашылды. Депозит успешно открыт деген ескерту шығады, депозитіңізді сосын менюдан көрсеңіз болады. Бұл енді түсінікті деп ойлаймын. Открыт депозитті басасыз, инвестировать всю сумму. Депозитіңіз ашылды. Екінші тариф бойынша, егер де сізде $10,000 бір цент көлемінен $20,000 дейін сома болса, күніне сізге ProfitBot 0,108% төлейді. Ал $20,000 бір центтен жоғары асқан сомаңыз болса, ең жоғарғы сома ол $30,000, онда күніне сізге ProfitBot 0,9% төлеп тұрады. Бұл жерде де тура солай, открыт депозитте ашасыз, инвестировать всю сумму, осы үш тариф бойынша күнде ProfitBot жұмыс жасап жатады. Енді тағы да айта кететін жайт, депозиттер бізде 200 күн жұмыс жасайды. 200 күн бойы сізге осы көрсетілген пайыздар төленіп тұрады. Бұның бәрін осы баланстан көріп отырасыздар, қалай не келіп жатқанын, күндік төлемдер келіп жатқаны, е? Әр күн түсетін. Бірақ та назар аудару кететін нәрсе, қазір 22 наурыздан бастап, 3 айға компания бізге промоушен беріп отыр. Промоушен дегеніміз дүйсенбі күні, понедельник күні, аптаның бірінші күні ашылатын депозиттердің барлығы бізде
бір пайызға алынып жұмыс жасайды. Сонда сіздің ашылған депозиттеріңіздің барлығы 200 күн бойы 1 пайыздан төленіп тұрады. Жаңағы біз 100 доллардан бастаған депозитіміз бар ғой, естеріңізде, иә? 100 долларға 100 пайыз көлемінде 200 күннің ішінде 1-1 ақша түседі. Бұны кешіріңіздер, бұны естеріңізде сақтаңыздар. Қазір көбінесе дүйсенбіге дейін осы апта сайын түскен төлемдерді жинақтап, одан кейін жаңа серіктестерді қосып, әр дүйсенбі сайын қазір Века World Limited-тің барлық партнерлары өздерінің депозиттерінің сомасын көтеріп жатыр. Бұл өте жақсы капитализация. Апта сайын жиналған ақшаның барлығы 1%-дан жұмыс жасайды. Оны қалай, қайдан көреміз? Егер де менюдан депозиттеріңізді көргіңіз келсе, қай күні, қандай сомаға аштыңыз, ол қай күнге шейін жұмыс жасайды, қанша күн қалды, иә? Жұмыс жасауына осының барлығын түгел, қай сомаға аштыңыз, бұның барлығын түгел сіз депозиты деген вкладкадан көре аласыздар. Бұл менюда міне үшінші қатарда тұр. Апта сайын ашылып отырған депозиттеріңіз міне активен деп тұр, әлі жабылған жоқ. Жабылатын кезде закрыт деп сізге ескерту келеді. Мынау мысалы ең бірінші ашылған депозит, әлі жұмыс жасауына осыншама уақыт бар. Міне осылай депозиттеріңізді қарап, тексеріп, санап отырсаңыздар болады. Ол біріншіден. Екіншіден, сіз биржадан, CoinGalaxy-ден қай күні, қандай курспен монетаны сатып алып, неттіңіз, депозит аштыңыз, оның барлығын өзіңізге жазып, түртіп жүріңіз. Не үшін? Себебі бізде бұл криптовалюта болғаннан кейін оның курсының өсіп, түсіп тұратын жақтары бар. Бұл енді криптовалютаның бір несі, қағидасы, ережесі. Курс өседі, түседі, бұны волатильность деп атайды. Бірақ та сіз өзіңіз санау үшін қандай пайда көрдіңіз, қандай табыс таптыңыз, соның барлығын математикасын былай айтқанша шығарып алу үшін міндетті түрде өзіңізге жазып алып жүріңіз. Енді депозиттерді аштық, бұл 200 күн жұмыс жасап жатыр, 1% бізге төленіп жатыр, иә? Бұл пассивтік сіздің табысыңыз. Бұл компанияның төлеп жатқан күн сайын төлемі, бұны алып жатырсыз. Бұл жерде тағы да бір жақсы мүмкіншілік бар. Қандай мүмкіншілік? Бұл мүмкіншілік әрине өзіңіз сияқты пассивті табыс табам деген жаныңызда, айналаңызда, ортаңызда, сіз жүрген ортада достарыңыз, жолдастарыңыз болмаса, серіктестеріңіз болса, онда сіз мына шақыратын реферальный ссылканы копировать етіп, өзіңізге көшіріп алып, нелерде, әлеуметтік желілерде тарқатып, WhatsApp желісі бар, Telegram желісі бар, Instagram, Facebook бар, иә, қазір әлеуметтік желілердің өте дамып тұрған кезі. Сіз осы ссылканы шақыруды тарату арқылы сіз өзіңіздің командаңызды өсіре аласыз. Бұл жерде реферальная программа бойынша ProfitBot-та сізге, міне қараңыздар, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6-шы деңгейге дейін, осы деңгейге дейін сізге компания реферальный бонустар төлеп тұрады. Сіз адам шақырғаныңыз үшін, командаңызды өсіргеніңіз үшін реферальный бонустар төленеді. Бірінші деңгейден сізге 7% төленеді. Бұл шақырған адамдарыңыздың салған сомасына байланысты, иә? Егер де достарыңыз тура сіз сияқты
$100 жұмысын бастаса, онда сізге шақырушы ретінде, спонсор ретінде сізге ол кісілердің салған депозитінің сомасынан 7% төленеді. Болмаса $100 $7 сіздің кабинетіңізге түседі. Екінші деңгейдегі партнерлардан сізге салған депозит сомасына байланысты 3% төленеді. Ол жерде біз $100 $3 аламыз. Ал үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы осы төрт теңгеден бұл жақта енді адамдар көп болады, иә, төрт теңгеден сізге компания 1% төлеп отырады. Міне қараңыздар, жаңа менде үшінші деңгейде 2 парақтаған адамдар болса, мына жерде 5 параққа сиятындай партнерларым бар екен. Көбісін мен мысалы танымаймын. Мына жерде 4 теңге екен, 4 парақ екен, иә, 6-деңгейде. Осылай командаңыз өсіп отырады. Дүйсенбіден дүйсенбіге дейін жиналған компанияның төлеп отырған төлемдерінен, одан кейін командаңыздан жиналған реферальный бонустардан сіз дүйсенбі күні, әр дүйсенбі сайын жаңа депозит аша аласыз. Сосын мынандай сұрақтар туындап жатады. Дүйсенбі күні ашылған депозиттердің төлемі тек дүйсенбі күні ғана 1%, ал қалған күндері жай күндегі сияқты 0,7, 0,8, 0,9% төлене ма деп сұрап жатады. Жоқ, ол олай емес. Егер де ол дүйсенбі күні ашылса, ол барлық 200 күн бойы толықтай 1% төленіп тұрады бұл депозитке. Осыны да естеріңізге сақтап алыңыздар. Енді ары қарай операция деген вкладканы ашайық. Операция деген вкладканы ашсақ, бұл жерден не көреміз? Бұл жерден біз әр депозитімізге, міне, әр минут сағат сайын осы бағана депозиттер деген жерден көрдіңіздер ғой, қанша депозиттеріңіз бар. Сол депозиттер бойынша осы 24 сағат бітті ма, сізге үстеме пайыздар төленіп тұрады. Бұл апта бойы жүретін нәрсе, бұның бәрін осы жерден көріп отырасыздар. Бұл жерден тек қана сіздің депозитқа түскен төлемдеріңіз ғана емес, жаңа биржадан толтырылған вектер бар ғой, солардың кабинетті толтырылғанын көресіз. Болмаса кабинеттен егер де ақша шығарып жатсаңыз, век монетасын шығарып жатсаңыз, ол да көрінеді. Менде міне 440 бетте операция бар екен. Осы операцияның барлығын қарап шықсаңыздар болады. Егер де бір нәрсені ұмытып жатсаңыздар, бір нәрсені санағыңыз келсе, түгел осы операция бетінен барлығын көре аласыздар. Енді кіріс бар жерде шығыс бар дейді. Депозитті толтырдық, иә, жұмыс жасап жатыр, компанияның төлеп жатқанын алып жатырмыз, иә, бірақ та енді кейде ақша керек болады. Болмаса жаңа партнерлар бұл программа қалай жұмыс жасайды, ақшаны кіргізгеннен кейін шығарып та көрейік деп шығарғысы келіп жатады, иә. Егер де шығарғыңыз келіп жатса, иә, шығаратын соманы жазасыз, иә, одан кейін номер кошелька дейді, иә, номер кошелька. Қайда шығарамыз бұл жерде жиналған ақшаны? Әрине біз Coin Galaxy-де шығарамыз, иә, өзіміздің кабинетімізге балансымызды ашамыз, балансымыздан WebCoin Pay вкладкасында пополнение, біз тура осы жерге жіберуіміз керек ProfitBot-та жиналған ақшаны, иә. Пополнениені басамыз. Пополнение басқан кезде міне қараңыздар, прислать век на адрес дейді. Осы кошелекті мынау сіздің биржадағы век кошелегіңіз, осыны копировать етіп көшіріп аласыз өзіңізге. Содан кейін мына жерге қоямыз. ProfitBot
кабинетіне алып келіп қоямыз, көшіріп қойдық. Содан кейін вывестиді басамыз. Бұл жерде менде қазір баланста ондай ақша жоқ. Сондықтан да ол кетпейді, бірақ жолы осы. Одан кейін сіздің шығарған осы сома Coin Galaxy-дегі балансыңызға келіп қонады, мына жерден көрінеді. Осы жерден көресіздер, иә? Көресіздер. Одан кейін биржадан шығарып ала аласыздар. Негізгі жолы осы. Coin Galaxy біздің VK World-тың биржасы. Барлық VEC-пен операциялар осы жерде жасалынып отырады. Енді бұл түсінікті деп ойлаймын, иә? Бірақ та естеріңізге сала кететін нәрсе. Сіз 100 долларды шығардыңыз, биржаға жібердіңіз. Автоматты түрде конвертация жүреді. 100 долларды осы ProfitBot-тың ішіндегі курсқа бөлеміз. 100 долларды 4-3-ке бөлсеңіз, 4.13-ке, онда 22-23 век көлемінде монета биржаға келіп қонады. Одан кейін бүгінгі курс бойынша сіз... Қазір бір минут. 23 векіңіз осы курспен саналады, одан кейін сіз оны перфект болмаса Pair кошелегіңізға шығарып, ары қарай теңгеге айналдырсаңыз болады, болмаса қажеттесеңіз перфектіңізде жата берсін. Бірақ та біз ақша керек дедік қой, ақша керек болып жатса, онда өзіңіздің теңге картаңызға шығарғанша жасайсыз. Ал егер де қажеті жоқ десеңіз, онда жолын көру үшін, иә, ақшаның кіріп шыққан, иә, қалай тез жасалынады, қанша комиссия ұстайды жолда, міндетті түрде комиссиялар ұсталынады, соның бәрін санап, жолын көріп үйреніп алу үшін бір аз көлемде ақшаны шығарып көріңіздер. Қазір кабинеттің ішіндегі курс пен биржадағы курсты көріп отырсыздар. Сондықтан да қазір енді бұл жерде, егер осы қатты қысылып ақша керек демесеңіздер, енді шығаратындай не жоқ, мен ойлайым асығыстық жоқ, себебі жақын арада осы майдың соңында, қазір енді майдың жартысы болды, майдың соңында бізде жаңартылған бинар жобасы жұмысын бастайды. Сол кезде курста өседі, сол уақытты да күтіңіздер. Болмаса бұл өте жақсы капитализация. Негізі VK World-та жобадан жобаға монеталарды кіргізіп, өте үлкен капитализация жасауға болады. Өте жақсы көңіліңіз толарлықтай табыс табуға болады. Сондықтан да асықпағандарыңыз жөн, биржаға тіркеліңіздер. Вектің бағасын қарап отырыңыздар, байқап отырыңыздар, иә. Бұл жерде жұмыс жасап отырған трейдерлер өте көп курспен. Енді мына жерде тағы бір айта кететін нәрсе, бұл мына жерде біздің Райдо токеніміздің бағамы жазылып тұр, курсы. Бір Райдо 10 долларға тең, иә. Егер де сіз мына жерде балансыңызда қандай да бір райдо болса, токені, иә, қалып жатса, менде міне 0.2253 қалыпты, иә, онда сіз вывод средств басасыз, бірақ бұл жерде ра-трон деген адресті аласыз, иә, вывести средства, иә. Қай кабинетке шығарасыз, сол жақтан трон адресін алып кеп, ТРЦ-20 адресімен жұмыс жасаймыз, сол адреске жібересіз. Бұл жерде сізге таңдау мүмкіншілігі бар. Көрдіңіз ба, 100 ра деп кошелекті ауыстырған кезде раға аударылды, иә, ауысты. Егер де VEC-пен қойсаңыз, онда ол доллармен санайды. Осыған назар аударыңыздар міндетті түрде. Себебі... Егер де басқа кошелекке жіберсеңіз, қателесіп қалсаңыз, онда
өкінішке орай шығарған сомаңыз, ақшаңыз жоғалып кетуі мүмкін. Себебі бұл криптовалюта. Қайтадан қайтару өте қиын, бірақ та қандай да бір проблемаларыңыз болып жатса, қандай да бір көмек қажет болып жатса сіздерге, иә, онда міне пополнить баланста тура солай раға ауысады, иә, оплатить десек, так, мысалы былай да алайық, иә, жүз дейік, иә, оплатить десек, онда кошелектің түрі мына жерде мүлде басқа, көріп тұрсыздар, иә. Бұны қай мақсатпен көрсетіп жатырмын? Век кошелекпен Райдоның кошелегі, Трон кошелек мүлде екі түрлі басқа. Соны көрсетпекшімін, иә. Егер де қандай да бір проблемалар болып жатса сізде, иә, онда бізде мына жерде кабинеттерде экранның оң жағында осындай дөңгелекше, қара дөңгелекше бар. Соның ішінде ақ төрт бұрыш тұрады. Бұл біздің техникалық поддержка. Осы жерге жазып барлық сұрақтарыңызды, қандай да бір техникалық жағынан ақау болып жатса, ақшаларыңыз уақытылы келмей жатса, биржадан шықпай жатса, иә, уақытылы кейде ожидать деп тұрып қалады. Онда осы техподдержкаға жазып барлық сұрақтарыңызға жауап алуға, одан кейін техникалық көмек алуға болады. Негізі техподдержканың жұмысы маған өте ұнайды. Жас қыздар мен жігіттер кез келген сұрағыңызға уақытылы жауап беріп көмектеседі. Так, ал енді, так, ары қарай бізде менюда, так, купить, продать, депозиты көрдік, партнеры, билеты бұл жерде компанияның болып жатқан, болатын болмаса жоспарланып жатқан, қандай да бір үлкен жиындарына, конференция семинарларына билеттер сатылады. Жақын арада 20 апрельде Москва қаласында болған век кездесуіне осы жерден билет сатып алуға мүмкіншілік болды. Енді кешелі күні анонс шықты. Август айында Украинада, Одесса қаласында үлкен семинар болады. Сол жерге, осы жерден билет сатып алуға мүмкіншілік болады. Осылай кабинетке қойып қойған, өте жақсы, ыңғайлы. Барлық серіктестерімізге бірдей, век болмаса райдо токеніне сатып ала қоясыздар. Баланстағы ақшадан өте ыңғайлы жасалынған. Күз айында Искандер Шамильевичтің, біздің ВК World-тың басшысы, сол кісінің айтуы бойынша, күз мезгілінде Қазақстанда, Алматы қаласында жоспарланып отыр. Век кездесуі үлкен кездесу. Енді менюдағы соңғы вкладканы басайық. Бұл настройки. Бұл өте қажет, өте маңызды вкладкалардың бірі. Не үшін? Себебі бұл жерде сіздің өзіңіздің жеке персональный дейді, иә, данныйларыңыз сақталады, почтаңыз, логиніңіз, аты жөніңіз. Одан кейін бұл жерде ең басты әрине 2FA авторизация, иә, 2FA авторизация. Бұл не үшін қажет? Не үшін қажет? Сіз өзіңіздің кабинетіңізде жұмыс жасап тұрған барша депозиттерді шығарып, қайтадан кіргізіп, биржаға шығарып, сатып, иә, сосын осы жерде ешқандай басқа бөтен біреудің кіруіне жол бермей, ақшаларыңыздың 100% сақталып тұруына көмектесетін, былайша айтсақ, сіздің кабинетіңіз сейфінің кілті деп айтсақ болады. Сондықтан міндетті түрде 2FA авторизация, осыны жасап алыңыздар. Мен де мына жерде қосылып тұр, выключить деп қазір жасай алмаймын, включенный қосылып тұр. Google аутентификатор деген бізде кілт бар. Бұл бүкіл кабинеттердің қорғанысы.
қалай қосу керек екенін, мына жерде видео бар, негізі бізде YouTube каналында Web Token Profit Training деген канал бар, сол жерде техникалық түрде кабинеттермен қалай жұмыс жасау туралы, настройкалар туралы, өте көп қысқа-қысқа 1 минут, тіпті 30-40 секундтық видеолар бар, мынау видео соның бірі, как подключить 2FA, осыны көрсеңіздер, барлығы түсінікті болады. Негізі техникадан ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Бәрі мүмкін, бәрін үйренуге болады. Барлығын басып көріңіздер. Ақшаларыңыз ешқайда кетпейді. Ешқайда сіз шығармасаңыз 2-3 бет ашылып барып шығатын ақша. Сондықтан да ешқайда кетпейді, ешнәрсе жоғалмайды. Барлық вкладкаларды басып, қараңыздар, көріңіздер, не бар, не жоқ, не көре аласыздар, тағы да қандай цифрлар бар, тағы да қандай данныйлар бар, соның барлығын көре аласыздар, тексере аласыздар, е? Сондықтан жаңадан егерде қосылып жатсаңыздар, істегендеріңізге осы бірнеше апта болмаса, бір-екі ай болса, қорқудың ешқандай қажеті жоқ, кабинетті үйреніп алған жөн. Міне. Енді, так, не туралы айтылмады. Менің ойымша бәрі айтылды. Ранглер туралы айтпақпын. Нәжде қараңыздар. Рангден бұрын фактор X 5 дегенде айта кетейін. Бұл жерде көп адам түсінбей жатады. X 5 деп не үшін көрсетіліп тұр? Мына сандар нені білдіреді? Мына сандар, мынау сан нені білдіреді? Осының бәрін түсіну үшін қазір былай жасайық, я? Бұл кабинетте жұмыс жасап тұрған депозиттердің сомасы 503 доллар 1 цент. Барлығы, я, ашылған. Осы кабинеттен барлық төлемдерді компанияның осы менің мысалы былай айтайық, я? 100 доллардан менде мына жерде 5 депозит жұмыс жасап тұр, я? Бұл барлық депозиттердің сомасы, я? Барлық депозиттердің сомасы. Енді мынау сома 2515 доллар. Бұл мен осы кабинеттен компанияның күнделікті төлеп жатқан ақшасы бар, я? Күнделікті пайыздары бар, я? Одан кейін қосылып жатқан командама қосылып жатқан серіктестерден түскен реферальдық бонустар бар, ол ақша саналады, я? Осы екі табыс көзінен мен осы кабинеттен тек 2515 доллар табыс көре аламын. Осы ақшаны мен шығарып, кошелегіме осы кабинеттен шығара аламын деген ұғым дегенді білдіреді, я? Енді бұл кабинеттен, міне қараңыздар, мына сумманың 2515 доллардың 59-29 пайызы мен шығарып алдым, я? Болмаса басқа жобаларға жібердім, енді қажет болды. Ал енді бұл жерде 41 пайызы осы 100 пайызға мына жолақтың толуына осы көрсетіп тұр, осыншама уақытта толады деп. Бұл жерден енді X5 факторы бойынша мен шығара алатын сумма 1023 доллар. Одан артық мен шығара алмаймын бұл кабинеттен. Бұл депозиттердің төлемін шығарудағы осылай арнай қойған өзінің алгоритмі бар шекте өш, е? Мына X5 факторы жұмыс жасап, кабинеттегі депозиттердің барлығының жұмысы тоқтап қалмас үшін осы X5 факторына капитализация жасап,
жаңадан депозит ашып отырыңыздар. Егер де мысалы мен қазір бір 2000 доллар салып жаңадан депозит ашсам, онда мынау көрсетіп тұрған жол ақша мына жаққа бірден барады. Иә? Бұл деген шектеуіш деп тағы да айттым. Сондықтан да X5 факторы жұмыс жасап, мына 100%-ға толып, салған депозиттерден түскен ақшаның бәрін шығарып, осы X5 факторын 100%-ға шейін жеткізуді қарап отырыңыздар, жетпесін. Ортада тұрса да жақсы, негізі мына жақта басында тұрса тіпті жақсы, иә. Әлі алатын ақшаңыз көп болады. Сондықтан да X5 факторына міндетті түрде назар аударып қойыңыздар, иә. Енді ранглер бойынша. Бұл кабинетте R1 ең бірінші статус, бұл әлі ашылған жоқ. Бұл жердегі қандай шарттар бар? Сіздің өзіңіздің жеке басыңызға ашқан депозиттеріңіз 300 доллар болу керек, е? Бұл жерде асып кетті. Енді сіздің бірінші деңгейдегі, бірінші өзіңіз шақырған личниктеріңіз дейсіз, е? Бірінші деңгейде тұрған барлық партнерларыңыздың ашқан депозиттері 5000 доллардан кем болмау керек. Бұл бірінші ранг, бұл R1 деп аталады. R1-нен кейін ары қарай O2 рангы бар, F3 рангы бар. Маркетинг планды ашсаңыздар, бізде 6 ранг бар. Қазір мен партнер, бұл кабинетте партнер рангында тұр. Бұл ранглер не береді бізге? Әр профит боттағы рангіге жету, ол сізге компанияның сыйақысымен марапатталады. Сыйақы дегеніміз ол барлығымызға түсінікті болсын деп премия деп атайын, е? Бірінші рангыны жапсаңыз, онда 100 доллар сыйақы балансыңызға компаниядан келеді. Автоматты түрде бірден, бұл енді адамның жұмысын бағалаған, ия, компанияның. Сондықтан да жоғары ранглерге жетуге тырысыңыздар. Себебі 3-ші, 4-ші, 5-ші рангіде сіздер уже серіктестердің алып жатқан пассивтік табысынан өздеріңіз процент алып отырасыздар, пайызын алып отырасыздар күнде. Ол өте көп, өте көп, өте үлкен табыс. Міне, сіздерге айтайын дегенім осы бүгін. Сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, жазыңыздар. Профит бот бойынша енді мен ойлайым барлығы түсінікті. Себебі ең оңай, ең түсінікті, ең жеңіл, жұмыс бастауға өте жеңіл проект. Не бәрі 10 доллардан 2 вектен жұмыс жасауға болады. Егер де үлкен салатындай нем жоқ десеңіз, ақшам жоқ десеңіз, 10 доллардан бастаңыз, ары қарай пакеттеріңізді көтеріп, үлкен-үлкен табыстарға жетуге мүмкіншілік бар. Так. Рахмет, керемет дейді, сіздерге де рахмет келгендеріңіз үшін. Бірақ та қандай да бір түсінбеген нелеріңіз болса, сұрақ қойғандарыңыз жөн. Егер де барлығы түсінікті болса, онда мен сіздермен қоштасамын. Ең жеңіл, ең табыс көзі өте көп, мол, шектеусіз профит бот жобасына сіздерді шақырамын. Бұл жерде сіздердің депозиттеріңізді, қанша депозит ашам дейсіздер, сонша депозит ашуға мүмкіншілік бар, ешқандай шектеу жоқ. 10 депозит ашасыз ба, 1000 депозит ашасыз ба, оны өзіңіз білесіздер. Тек қана шектеу депозиттердің сомасында 30 000 доллар көлемінде бір
аласыздар. Жақындарыңызға айтыңыздар, бала шағаларыңызға, өз келе жатқан балаларыңызға бұл өте жақсы сома салуға, я, болашақтарына оқуға болсын, бір жақсы сыйлық жасау үшін, сол үшін дүйсенбі күндері әлде бізде промоушен жұмыс жасап тұр. Депозиттеріңізді ашыңыздар, басқа адамдарға мүмкіншілік көрсетіңіздер. VK World компаниясының негізі барлық программаларында болуға тырысыңыздар. Жақында үлкен жоба басталады, ол жаңартылған бинар, кереметте қызықты қылып жасаған. Қазір біздің VK монетасының эмиссиясының екінші этапындамыз. Бірінші этапы бітті, 5 миллион штук тарқатылып кетті. Қазір екінші этаптың өзінде жаман емес. 3,5 миллион монета халыққа тарқатылып жатыр, эмиссия дейді, я, нарыққа шығарылып жатыр. Сондықтан да компаниямен бірге болыңыздар, жобаларының бәріне қатысыңыздар. Өте қызықты, техникалық жағынан үйреніңіздер. Өте оңай жасалынған, өте жеңіл. Барлық интерфейсті қарап, егжей-тегжейлі барлығын басып, қарап, үйреніп, спонсорларыңызбен бірге жұмыс жасаңыздар, табысты болыңыздар, мен сіздерге сәттілік тілеймін. Так, сумма, да, срабатывания дегенді түсіндіріңізші. Мен жаңа түсіндіріп кеттім, оны X5 факторы дейді. Сіз егерде кабинетіңізге 100 доллар салсаңыз, ол кабинеттен тек 500 доллар ала аласыз. Салған сомаңызды 5-ке көбейтесіз. X5 деген 5-ке көбейту деген сөз. Мысалы, менде 500 доллар тұрма, мен оны 5-ке көбейтем, сол кабинеттен 2500 доллар шығара аламын. Осы кабинетіңіз жабылып қалмас үшін ара-тұра жаңа депозиттер ашып тұрғаныңыз жөн. Қазір мына болып жатқан, беріп жатқан мүмкіншілікті жібермеңіздер. Әр дүйсенбі сайын 1%-дан депозиттер ашып отырыңыздар. Сонда X5-теріңіз нетпейді, бітіп қалмайды. Одан кейін жобаға жаңа серіктестер қосып отырсаңыздар, шақырып отырсаңыздар, ол кісілер депозит ашып жатса, онда ол түскен реферальный бонустан да жаңа депозиттер ашуға болады. Сөйтіп, X5-теріңіз жұмыс жасамайды. Бұл енді шектеу ғой, әр жобаның өзінің шектеуі бар, шектеусіз болмайды. Бұл жай ғана инвестиционный проект емес. Біз VK монетасын халыққа таныстырып, халыққа тарқатып, үлкен жолда, үлкен мақсатқа келе жатқан қауымдастық біз. Бұл жерде ерікті адамдар өздері келіп, өздері қосылып, өздері программаға қосылып жатады. Негізгі VK World-тың ең үлкен мақсаты ол әрине Puzzle Market-ті ашу. Puzzle Market әлемдік деңгейдегі үлкен интернет сауда алаңы, тікелей тауар өндірушілер, одан кейін қызмет көрсетушілердің тікелей тұтынушылармен тікелей сауда саттық алаңы болады интернетте. Какой расчет при выводе на карту деді? Картаға шығарып көріңіз, мен жаңа жолын көрсеттім. Бұл жерде Coin Galaxy биржасы Perfect және Pair электронный кошелектермен жұмыс жасайды. Негізі сіз VK World-қа келдіңіз, келгеннен кейін міндетті түрде өзіңізге электрондық кошелектер ашыңыз. Perfect болмаса Pair, мен Perfect-пен жұмыс жасаймын. Одан кейін Coin Galaxy биржасына барлық жерден верификация өтіңіз. Верификация өткен кошелектардан негізі пайызын ұстайды. Coin Galaxy-дің әрине
биржа жұмыс жасап тұрғаннан кейін ол үлкен платформа, оның өзінің комиссиясы бар, комиссияны міндетті түрде ұстайды. Енді ол кәдімгі өмір ғой, да, биржаның ол қайнап жатқан нарық, қайнап жатқан базар. Биржаны тағы да көрсетіп қояйын, бұл жерде сіз кез келген, міне көріп тұрсыздар, иә, доллар да бар, биткоин да бар, эфир да бар, USDT да бар, иә, біздің век та бар. Кез келген неге өзіңіз таңдаған валютаға век сатып аласыз. Бұл қайттан айтам, бұл базар, сондықтан да тіркеліп алыңыз. Биржа өзінің пайызын ұстайды, перфект пен пайыр өзінің пайызын ұстайды. Енді бұл сандық ақша болғаннан кейін кез келген операцияға комиссия төлеп тұрасыз. Негізі көп емес, бір 10 доллар, 20 доллар көлемінде шығарып көрсеңіз, уже белгілі болады сізге. Қорықпаңыздар, шығарыңыздар, ақшаларыңызды кіргізгеннен кейін шығуы да бар. Сол санау үшін, білу үшін сондай операциялар жасап көріңіздер. Бұл жақсы тәжірибе болады сіздерге. Тәжірибені көбірек жинақтасаңыз, өзіңізде серіктестеріңізге айтарыңыз көп болады. Так, қандай сұрақтарыңыз бар? Жақсы. Онда мен сіздерге сәттілік тілеймін. Табысты болайық. VK World компаниясының өте үлкен мақсаты Puzzle Market ашылу, соған барлығымыз бірге жетейік. Сау-саламатта болыңыздар.